Инвестициялық бағдарламаға сәйкес былтыр Көкшетау энерго кәсіпорны 1 миллиард 92 миллион теңгеге жаңғырту жұмыстарын жүргізді. Биыл құрылыс қайта құру, жөндеу жұмыстарына орай 20 іс-шара жоспарланған. Мәселен, Көкшетауда биыл 75 шақырымдық әуе және кабель желілері жөнделеді. Көкшетау энерго өз тұтынушылары үшін электр қуатының 50% қорына ие. Десе де бұл салада қордаланған мәселелер жетерлік. Біз оларды біртіндеп шешуге ықпал етіп жатырмыз. Шағын қосалқы станциялар жеткіліксіз дегенмен әзірге резервте электр қуаты жеткілікті. Бұл саланы жаңғырту арқылы қордаланған мәселелерді жақын арада шешудің жолдары қарастырылуда. Ал Красноярск елді мекенінде жоғары технологиялық жабдық орнатылған. Автоматтандырылған қосалқы станцияның іске қосылуы электр энергиясының сапасын едәуір жақсартты. Модернизация дает возможность снизить. Жаңғырту құралдардың жиі істен шығуын азайтуға мүмкіндік береді. Яғни жабдық жаңартылады, жақсы жұмыс істейді, электр энергиясының сапасы жақсарады. Бұл тарифтің қымбаттауына әсер етпейді. Яғни олар бізге тарифтерді құзырлы орган бекітеді. Бізде қазір тариф бағасы 6 теңге 10 тиын. Әзірге ол көтерілмейді. 6 теңге 10 тиын. Бұл электр энергиясына Көкшетау энергоның тарифі. Компания соңғы тұтынушымен жұмыс істемейді, тек электр энергиясын тасымалдаумен айналысады. Облыстың табиғи монополияларды реттеу комитетінің өкілдері электр энергиясы үшін тарифтің қымбаттауына қатысты мәселе әлі шешілуде. Төлем туралы түбіртектерде баға аздап өсуі мүмкін деп атап өтті. Тілек Қайыржан, Сәния Көпжасарова, Павел Соловьев, Шоқан Таукиев, Көкше ақпарат.